Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы сана, рух және тіл. Осы философия курсын оқу барысында іргелі проблемалардың бірі осы тақырыппен тығыз байланысты. Яғни жан, ақыл, парасат, рух бұл сонау ерте кезеңнен бастап философия тарихында önemi zerttelip oturgan irgeli problemaların biri dep aytımızga bolat. Bul dersin barısında bizdin karastıratın negizgi suraqtarımız birinci suraq bul jan, aqıl, parasat, ruh. Osı kategoriyalardı zerdeleytin bolamız. Osı kategoriyalardın yani qobulsın tarihtağı qobulsın осы категориялардың тарихтағы құбылысына қатысты айтылған философтардың тұжырымдамаларына және ілімдеріне тоқталатын боламыз. Екінші сұрақ бұл рух және адамның рухани қызметінің табиғаты. Және қазақ ойшылдарының осы рух феноменіне қатысты тұжырымдамалары, ойлары әсіресе Абай мен Шәкәрімнің идеяларына тоқталатын боламыз. Үшінші мәселе сұрақ бұл бейсаналықтың философиядағы негізгі концепциялары. Яғни сана бейсаналық ұғымына қатысты тұжырымдамалары. Жаңа айтып өткендей жан, ақыл, парасат, рух бұл философиядағы іргелі мәселелер. Грек философиясында бұл мәселелер қарастырылды. Әсіресе мынау Сократтың философиясында, Платонның ілімінде, және Аристотельдің философиясында жан ұғымына, осы жанның қасиетіне байланысты, санаға байланысты зерттеулер жасалған. Мысалы айтатын болсақ, Аристотельдің философиясында мына интеллект ұғымы бар. Интеллект ұғымы бұл Аристотельдің тұжырымы бойынша жанның ерекше қасиеті. Яғни осы адам болмысының тұлғалық мәнін, тұлғалық сипатын, адамның тұлғалық қалыптасуының негіздерін зерттеуде ең бірінші көңіл бөлінген мәселе қолданысқа түскен категория бұл осы жан. Енді әрмен қарай бұл мәселе мына ортағасырлық ислам философиясында қарастырылды. Әсіресе мына Әл-Фарабидің, Ибн Синаның, басқа да ойшылдардың еңбектерінде осы зерттелген. Аристотельдің ілімінде қарастырылған жан, ақыл, парасат, рух мәселесі қарастырылды. Енді жан дегеніміз бұл адамның жалпы тіршілік өкілдеріне тән ұғым, оның бар болуының, өмір сүруінің негізгі қасиеті. Ал енді адам болмыс шеңберінде жанның негізгі қасиетіне көңіл бөлетін болсақ, бұл айтып өткендей, жалпы мынау адамның танымы, оның тұлғалық қалыптасуы, оның әрекеті тікелей оның жан ұғымымен, жанның қасиетімен тығыз байланысты. Енді бұл жердегі біз ескеруіміз қажет. Бастапқы кезеңде мына Аристотельдің грек философтарының еңбектерін қарайтын болсақ, осы бастапқы уақытта жан ұғымы тек қана ол адамның бар болуының ғана емес, сонымен қатар ақыл парасатының, жаңағы санасының, рухының, іс-әрекетінің негізгі түп негіз ретінде, мән ретінде қарастырылғандығын біз байқаймыз. Енді біз ақыл, парасат, рух деген ұғымдарға келетін болсақ, бұл адамның ішкі дүниесінің рухани өнімі. Яғни соның бір үлкен бір құбылысқа айналуы. Енді бұл жердегі біздің айтатынымыз, мына Абайдың философиясында айтылған ыстық қайрат, жылы жүрек,
nurlu akıl. Osu ugumdarga köngül bölüp bolsak, biz Al-Farabi zerttegen, Aristotel zerttegen jan ugumunun mänine köz jetkizemiz. Yani adamın kanday boluğu, kalay kalıptasuğu, özünün dünyadaki ornun kalay iyileniği, en birinci onun janının, jan dünyasının terbiyeleniğine tığız baylanıştı. Filosofiyada jan problemasının zerttelüğü ol tek adamın payda boluğu gana emes, bar boluğu gana emes, onun mağınalı ömür sürüğü bolıp tabıladı. En birinci Sokrat'tın filosofiyasında özünün negizgi prinsipin, filosofiyalı prinsipin Sokrat degen Grek'tin filosofu adamın jan dünyasının janda terbiyeliğe bağıtılgan. Misal qarasa. Osı Sokrat'tın ülken bir filosofiyadagı jasagan özgerisi ağartuşuk tesili osı keyingi vaqtlarda мынау кеше бүгінге дейінгі уақыт аралығында осы адамның рухани болмысын зерттелуіне үлкен жол ашты. Сол себеппен біз мына жан ұғымын, яғни жан адамның өмір сүру проблемасын, оның адам болмысының негізгі мәнін, оның рухани жаңа әлеммен ұштастыруының негізінде осы проблемалардың жатқандығын көреміз. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, мен жаңа Аристотельді айтып өттім. Осы Аристотельді айтқан кезде интеллект ұғымын айттық. Аристотель айтқан, интеллект бұл жанның негізгі қасиеті. Оның екі түрі бар. Бірінші туа біте берілетін қасиет, екінші жүре бара даритын қасиет. Туа біте берілетін қасиет мынау интуиция, сезімталдық, шығарым қабілет, мысалы, ақындық қабілет болады. Басқа да өнерге жаңа адам жетелейтін қабілеттер бар. Ал екінші жүре бара даритын қабілет бұл білім, оқу, яғни ғылым. Бірақ Аристотель айтқан, екеуі де адамнан тәрбиені қажет етеді деген. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, біз ақыл, парасат, рух ұғымын жанды тәрбиелеудің негізгі өнімі деп айтуымыз болады. Яғни жанның тәрбиеленуінен қалыптасатын негізгі қасиеттер. Жалпыға ортақ құндылық. Ақыл деген бұл тәрбие мінез білім арқылы келеді. Мысалы, алаш сиялысы Әлихан Бөкейханов айтып өткен, қоғамына, халқына қызмет ету бұл біліммен ғана емес, біліммен бұрын мінезден деген. Ал мінездің тәрбиеленуі, бұл жаңа айтып өткендей, жанның тәрбиеленуі. Бұл бірінші мәселе. Тағы да. Енді ақыл мәселесіне келетін болсақ, философияның басты принципі бұл адамзаттық ақыл ойдың дамуына үлкен ықпал ету, қызмет ету. Қай елдің философиясын алып қарасақ та, мысалы, ол елдің мәдениетінде тарихи тұлғалар болады. Ал сол тарихи тұлғалардың басты қызметі бұл сол қоғамның, уақыттың, тарихтың, ұрпақтың, ақыл ойының, қоғамның зердесін қалыптасуына әсер ету. Мысалы қарайтын болсақ, тарихи сана бұл қоғамның зердесі, қоғамның парасаттылығы осы тарихи санамен байланысты. Тарихи сананың ар жағында өзіндік сана бар. Бұл өзіндік сана деген жаңа Абай айтқан негізгі қасиеттермен келеді. Енді тағы да менің бұл жердегі айтайын деп отырғаным, ақыл деген, мына шәкәрім айтып кеткен, денеге егулі дән сияқты дейді. Яғни адам болмысының негізгі мәні, оның сәрекеті, оның іс-әрекетінің тұлғалық сипат алуы, оның ақылмен тығыз байланысты. Ал ақылдың ар жағында тәрбие бар, мінез бар, білім бар, тәжірибе бар, және ойлау бар. Осы қасиеттердің жиынтығын біз ақыл дейміз. Сондықтан да ақыл бұл жалпы орта категория, жалпы орта құндылық. Әрбір халықтың жалпы тарихи уақыттағы жалпы өзінің қажеттіліктерін игеруде
ең бірінші оның мәдениетінің дамуы сол уақыттағы ұрпақтың ақыл ойына зертесіне тығыз байланысты. Сол себептен философияда жан, ақыл, парасат мәселесі бұл негізгі рөл атқарды. Біз бірінші дәрісте Әл-Фарабидің сөзін келтірдік. Мысалы, Әл-Фараби, мысалы, Платонның мемлекет деген еңбегі бар. Аристотельде мемлекет туралы еңбек жазған. Әл-Фараби қайырымды қала тұрғындары еңбегін жазды. Неміс философтарының еңбектері бар, мысалы, Канттың еңбегі бар, таза жер деген сын мысалы. Жаңағы Гегельдің рух феноменологиясы бар. Бұның барлығы осы ақыл, рух, парасат мәселесіне зерттеп назар аударылған бұл еңбектерде. Сана ең бірінші мәселе. Енді осы тұрғыдан қарайтын болсақ, жалпы жан адам болмысының негізгі қасиеті, оның өмір сүруінің, жалпы рухани қалыптасуының, мына қоршаған орта мен қоғаммен байланыста болуының негізгі субстанциясы, түпкілікті мәні өзегі болып табылса, ақыл сол өнім. Яғни адамның рухани бойында қасиеттердің үлкен бір өнімін, соның өмір сүруін біз ақыл дейміз. Ақылдың негізінде негізгі белгілері бұл сезімталдық, адамгершілік, білім, жалпыға ортақ тәжірибені иелену адамның. Ал парасаттылық дегеніміз осы адамның рухани қасиеттерінің, рухани құндылықтарының жалпыға ортақ мәнге айналуы. Яғни соның көрінісін, құбылысын біз парасаттылық дейміз. Рух, рух. Осы рухани қасиеттердің тұтастай үлкен бір тарихтың, үлкен бір мәдениеттің, қоғамның дамуына әсер етуші күшке айналуы. Енді рухтың табиғатын зерттеген философ бұл немістің философы Гегель. Философия тарихында рух феноменологиясы деген үлкен бір іргелі еңбек жазды. Осы еңбекте адамзат қоғамының, мәдениеттің тарихының дамуын осы рухтың дамуымен тығыз байланыстырған. Сонда Гегель рухты, рухқа мынадай сипаттама берген. Рух дегеніміз сана, ақыл, білім, яғни идея. Осы құндылықтардың тұтастығын ол рух деп сипаттаған. Осы рух үш саттан өтеді деген өзінің болжамы бар, тұжырымы бар. Бірінші субъективтік рух, екінші объективтік рух, үшінші абсолюттік рух. Субъективтік рух деп бұл діни сананың өмір сүрген уақытын айтқан, объективтік рух деп бұл ғылымның дамуын айтқан кезеңін, үшінші абсолюттік рух бұл философиялық білімнің тегістей адамзат әлемінде, адамзат қоғамында өмір сүруі. Осы жерде жаңа айтып өткен, бұған дейін айтып өткен Әл-Фарабидің біз философияны жақсы ақыл парасатты меңгеру арқылы философияны меңгереміз деген тұжырымы есімізге түседі. Сол себептен осы тарихтың, мәдениеттің, қоғамның негізгі қозғаушы күші бұл рух. Мысалы, қарайтын болсақ, ұлттық рух дейміз. Мысалы, ұлттық рух деген кезде бізге сол халықтың жасампаздық қасиеттері ең бірінші көзімізге түседі. Мысалы, батырлық, ерлік, табандылық, төзімділік, отансүйгіштік, адамгершілік, мысалы қарасақ. Мінекей осы тұрғыдан қарасақ, философиядағы рух бұл қоғамның дамуының, оның мәдениетінің жалпы сипатын, негізгі ерекшеліктерін, басты белгілерін айқындайтын ұғым ретінде, феномен ретінде қарастырылады. Енді рух мәселесі не себептен философияда қарастырылды? Себебі мынау адам ғылымды дамытады, бірақ адамзат болмысы, ғылым адамзат болмысына қайшы келмеу керек. Яғни адамның өз жасаған дүниелері ол қоғамның игілігіне айналу қажет. Яғни рухтың табиғаты, рухтың қызметі, рухтың жаңағы тұлғасы бұл тек қана тарихты уақыттың жағдайында ғана емес, қазіргі уақытта да, болашақта да қажет. Осы мақсатта философияда
Жан, ақыл, парасат, рух мәселесі үнемі негізгі іргелі танымдық, онтологиялық, яғни болмысқа, болмыс шеңберіндегі қарастырылатын мәселелердің бірі болып табылады. Екінші сұраққа келетін болсақ, осы дәріс барысында рух және адамның рухани қызметінің табиғаты. Біз айттық, жалпы жаңа Гегельдің тұжырымын келтірдік. Жалпы адамзат болмысының негізгі өзегі, бұл оның рухани қасиеттері болатын болсақ, осы рухани қасиеттердің негізгі феномені бұл сана, оның ар жағында жан, яғни ұғыммен тығыз байланысты. Осы тұрғыдан келетін болсақ, мысалы, Ахмет Байтұрсынов айтқан, батырлар турасындағы әңгіме халықтың рухы, санасы өскен шақтағы дүние деп, яғни осындай бағытта анықтама берген. Мысалы қарайтын болсақ, біздер тарихқа қарайтын болсақ, мысалы, анау батырлар жыры бар. Батырлар жырының негізгі мақсаты, негізгі тақырыбы бұл осы рухтың табиғатын дәріптеу және насихаттау сол арқылы, яғни жаңа уақыттың шеңберінде рухты қалыптастыру. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, негізгі философияның негізгі көңіл бөлетіні үнемі назарда ұстап көңіл бөлетін мәселесі бұл адам проблемасы болатын болса, ал адамның өмір сүру проблемасы оның рухани әлемімен, оның рухымен тығыз байланысты. Сол себеппен адамның рухани қызметінің рухының табиғаты дейтін болсақ, оның негізінде өзіндік сананың қалыптасуын, тарихи сананың қалыптасуын, ұлттық сананың қалыптасуын, азаматтық сананың қалыптасуын айтамыз. Яғни рухтың табиғаты осында жатыр. Бұнда мысалы Әл-Фарабидің шығармасында қарайтын болсақ, қоғамды бірнеше түрге бөлген. Сонда қайырымды қоғам, яғни бұл өркениетті мемлекет, ал өркениетті мемлекеттің басты қозғаушы күші бұл қоғамның ақыл парасатына, рухына тығыз байланысты деген. Ал қоғамның ақыл парасаты, рухы бұл қоғамдық сана түрлерінің, яғни өзінің шеңберінде дұрыс қызмет атқаруы және қоғамның игілігіне айналуы. Мысалы, неміс философы Гегель айтқан, абсолюттік рухтың даму уақытында қоғамды уақыты бұл қоғамдағы оның негізгі қоғамдық сана түрлерінің, яғни қоғам игілігіне айналу. Мысалы, өнер қоғамның игілігіне айналу қажет. Өнер қоғамның игілігіне айналу үшін өнердің және оның өкілдерінің бойында рух болу қажет. Мысалы, қазақтың күй өнерін алып қарайтын болсақ, күй өнері тарихи уақытта қоғамның игілігіне айналды. Мысалы, Құрманғазының күйін алып қарайтын болсақ, ол күйді шығарған тарихи тұлға бір жағынан батыр, екінші жағынан өнер иесі. Құрманғазының басты принципі сол өнерді қоғамның игілігіне айналдыру болды. Себебі тарихи уақытта қоғамның дамуына үлкен әсер ететін нәрсе бұл сана, тарихи сана. Осындай жалпы философияда проблемалар қарастырылды. Мысалы, дінде қоғамның игілігіне айналу қажет. Оны айналдыратын әрине ұрпақ. Ғылымда қоғамның игілігіне айналу қажет. Оны айналдыратын әрине ұрпақ, яғни адам. Неке, яғни рух және адамның рухани қызметінің табиғат дегеніміз осы. Енді философияда рух мәселесі, сана мәселесі соңғы ғасырларда үлкен іргелі проблемаларға айналды. Әсіресе мынау батыс философиясында бірнеше бағыттар қалыптасты. Мысалы, экзистенциализм философиясы бар, феноменология ілімі бар, жаңағы психоаналитикалық теориялар бар қалыптасқан. Олардың барлығы осы сана жаңа уақыт жағдайында, жаңа дүниелердің қалыптасу уақыт жағдайында осы адамның тұлғалық мәнін айқындайтын негізгі феномендерді зерттеу, айқындау, яғни қоғам қосыну болған. Осы философияда бүгінгі тақырыпта қарастырылып отқан мәселелер бұл жалпы әрбір халықтың, мысалы, дәстүрлі мәдениет жолында келе жатқан халықтың тарих мен мәдениетінің қалыптасуына үлкен әсер еткен дүниелер болып табылады. Сол себептен жалпы
Bugünkü ders barısında karastırıp otkan meseleler, mısalı sana, ruh jäne til, bul adamzat mädeniyetinin, är bir halktyň mädeniyetinin ajramas bir bölügi bolup tabylady. Osı jan, akıl, parasat, ruh, sananın damuunda en rol atkaratın, kızmet atkaratın dünye bol til. Mısalı, tilde biz tek gana karım katnasının kuralı retinde karastıra almaymız. Bol til adam bolmusunun qoğam, jalpı qoğamdık sananın damuunda adamdı qoğam men, özün qorşağan orta men biriktirüşi negizgi fenomen bolup tabylat. Mısalı karaytın bolsa, köşpeli turmustagı kazak halkının mädeniyetinde en basit kondulık ol teritoriya. Osı jerde saktauda oğan say şarvaşlık türlerin damıtu kajet, jäne onu korgaytın, jañağı saktaytın urpaqlı tärbiyelu kajet. Osı mınau ülken teritoriyanı saktauda ең бірінші қажет нәрсе бұл халықтың, ұлттың бірегейлігі, яғни азаматтық бірегейлік, ал оны қалыптастыратын нәрсе ол сана. Яғни өзіндік сана, тарихи сана, және ұлттық сана, азаматтық сана. Ал осы сананы тәрбиелеуде ең адамның дүниетанымдық қазығы, оның санасының, дүниетанымының, ойлау мәдениетінің, ақыл парасатының қалыптасуына әсер ететін нәрсе бұл тіл. Мысалы қараса. Сол себептен жалпы философияда тіл болмыстың негізгі феномен ретінде қарастырыла бастады. Ол яғни болмыстың іргелі заңдылықтарын айқындаушы негізгі феномен бұл тіл, яғни осы тілді зерттеу мәселесі өткен ғасырларда қалыптаса бастады. Мысалы, 20-шы ғасыр басында өмір сүрген неміс философы Мартин Хайдеггер тіл болмыстың үйі деген. Мысалы, бір халықтың болмысын алып қарайтын болсақ, мәдениетін алып қарайтын болсақ, оның категориялары, оның құндылықтары, оның тәжірибелері тіл арқылы санада бірігіп отырады. Сол себептен енді қазіргі уақытта ғылымда тіл бірнеше тұрғыда зерттеледі әрине. Ол ұлттың болмысының негізгі феномен ретінде, түп қазық ретінде, қарым-қатынас құралы ретінде, яғни экономикалық байланысты, мәдени байланысты қалыптастырушы жаңағы негізгі феномен ретінде бірнеше қырынан зерттеледі. Бірақ негізгі мәселе жан, ақыл, парасат, рух, сана мәселесіне келген кезде тілдің басты қызметі бұл, яғни жаңағы адамның, қоғамның болмысының негізгі біріктіруші негізіне айналуында. Құрметті студенттер, осы бүгінгі дәріс барысында айтылған мәселелерді зерделеу мақсатында мынадай бірнеше сұрақты мен ұсынғым келеді. Біз осы дәріс барысында айтылған мәселелерді әрмен қарай келесі сабақтарда талдайтын боламыз, жалғастыратын боламыз. Жалпы мынау философияда, әсіресе мынау антика грек философиясында жан, ақыл, парасат мәселесі қай деңгейде қарастырылды. Осы ұғымдардың, осы категориялардың ғылыми айналым шеңберіне енуіне қандай философтар өзінің үлесін қосты. Және ол философтардың тәжірибелері осы адамзаттық философияның дамуында қандай рөл атқарып келеді. Екінші мәселе. Жалпы мына рухтың тұлғалық сипатын зерделеуде мына тарихи тұлғалардың рөлі қандай? Келесі сұрақ. Қазақ мәдениетіндегі әсіресе қазақ руханиятындағы ақыл, парасат, рухтың тұлғалық көріністері қандай сипат алды? Қалайша сипат алған? Келесі сұрақ. Жалпы философиядағы сана мәселесін, әсіресе мына Гегель философиясындағы сана, рух ұғымдарының зерттелуі. Жалпы осы сана, рух ұғымдарына неміс философы Гегель қалайша анықтама берген? Келесі сұрақ. Әл-Фарабидің қайырымды қала тұрғындары еңбегінде
Жалпы жан, ақыл, парасат мәселесі қалай қарастырылған, қандай мәселелермен ұштастырылған? Осы жөнінде жалпы біздер осы бағытта, осы бүгінгі тақырыбымыздың негізгі терең қырларын түсінуімізге болады.